жоғары жылдамдықты поездарға арналған аккумуляторлар және бақ-бақтан каучук жасау жобасы. Ұлыбританияда тұрақты даму және инновация бойынша екінші орталық азиялық форум өтіп, онда қазақстандық жас ғалымдардың жобалары таныстырылды. Шара студенттерге отандық және британиялық мемлекеттік органдар, сондай-ақ бизнес құрылымдар мен әріптестік байланыс орнатуға мүмкіндік береді. Біріккен корольдіктегі меншікті тілшіміз ғалымжан Қараманұлының бейнематериалында толығырақ. Форумның ең жас спикері Санжар Тайжан, Уорвик Хайперлуп жобасының негізін қалаушы әрі жетекшісі. 21 жасында ол жоғары жылдамдықты поездарға арналған аккумулятор жобалау бойынша команда жасақтаған. Және оның еңбегі Ұлыбритания бакалаврларының зерттеулері арасында ең үздік инновация болып танылған. Осы еңбегі арқасында Санжар американдық венчурлық кәсіпкердің назарына ілінді. Илон Маск ұйымдастырған байқауда біздің жоба 1600 үміткер арасында үздік 50-лікке енді. Бүгінде британиялық және қазақстандық тарап біздің еңбегімізге қызығушылық танытып отыр. Осы шараның арқасында мен жаңа байланыстар орнаталдым. Химия, жаңа материалдарды дайындау, ауыл шаруашылық саласын дамыту жобаларына сарапшылар жоғары баға берді. Зиялы қауым өкілдері, қос мемлекеттің дипломаттары мен британиялық парламент мүшелері жас ғалымдардың жұмысын саралай келе, олардың Қазақстан халқы өмір сапасын арттыруға бағытталғандығына шүбә келтірмеді. Мен Қазақстанда болғанымда кейбір зерттеулерге ерекше тәнті болдым. Әлемде қайсыбір ғылыми еңбек болмасын, ынтымақтастық пен әріптестікке негізделеді. Әсіресе халықаралық зерттеу орталықтарымен. Біз әрі қарай қарым-қатынас орнатуға дайынбыз. Сәуір айының басында форум Қазақстан астанасында жалғасын табады. Астана халықаралық қаржы орталығының базасында оның екінші кезеңі өтеді. Бұл жолы оған қазақстандық жоғарғы оқу орындары докторанттары қатысады. Ғалымжан Қараманұлы, Бейбіт Мәдиұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.